Хей, барлықтарына сәлем, достар, сәлем, Самбо. Бүгінгі видеода мен Майнкрафт выживаниямның тоғызыншы, иә, тоғызыншы бөлімін жалғастыратын боламын. Ал сендер арнаға тіркеліп, лям лайк жинап тастаңдар. Ал мен ендеше видеомды бастаймын. Так, достар, мен, в общем, алдыңғы бөлімде қараңдар. Міне, мына жақта, в общем, башня салған болатынмын, міне. Осындай, мә, мынаның есік жоқ қой. Давайте, башня салған болатынмын. Енді сол кезде аяқталмай қалған ба, немене ойлану. Міне, міне, осындай башня салған болатынмын, жеге. Қарап кетіңдер, осындай башня. И мен мына жаққа подписчиктер тақтасын салған болатын. Міне, ендеше біз подписчиктер тақтасын оқып жіберейік. Так, ең алдымен Нұрлыхан, Парасат, Зедеко, Нұрдәулет пен Бейбарыс, Ертубек, Амир, Әуесхан, Жұмабаев, Кенесары, Билал, Ерсай, Мұстафа, Мальчик, Есенгелді. Так, сосын тағы да бір бала бар, оны жаза алмай қалдым. Так, жеге, егер де сендер де осы подписчиктер тақтасына қосылғыларың келсе, арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басып, комментке аттарын жазып кетіңдер. Сол кезде мен сендерді қосатын боламын. И видеоны до конца қарауды ұмытпаңдар. Так, жеге. Жақсы, ал ендеше біз бүгінгі бөлімде не істейміз? Біз бүгінгі бөлімде мал шаруашылығымен айналысатын боламыз. Иә, міне, малдар жүр екен. Малдар жүрген еді ғой, малдар жүретін еді ғой, әйтеуір бір. Ат қора салсам болады мен, жеге. Маған алдыңғы бөлімде ат қора сал, қой асыра деп жазған болатын. Көп адам, е, ат қораны да, қойды да, бәрін асырап таста деп айтқан болатын, в общем. Так, жеге, ендеше мен бүгінгі бөлімде, походу, ат қора салатын боламын. Иә, ат қора, в общем, малдардың бүкілін сақтайтын жер саламын ғой, в общем. Қысқасы. Так, жеге. Біз, в общем, мына төбеге шығайық. Қазір маған бір зат керек мынандай. Так, ол зат, так, міне, осы затты аламыз біз қазір. Так, тептерейін болып түсеміз. Так, жеге, ендеше ойластыру керек. Мен ат қораны мына жерге салсам ба, осы жерге салайын ба деген сұрақ менде. Ат қораны осы жерге салсам қалай? Или сәл басқа жерлерге салу керек еді, мына үйдің айналасына сала бермей. Бірақ та енді үйдің айналасына салмағанда, қай жерге саласың енді басқа, ё-моё? Так, так, енді ойлау керек, бұны мен қай жаққа салсам? Мына үйдің алдына салайын десем, бұл жаққа салғым да келмейді, өйткені бұл жаққа әдемі бір заттар саламыз кейін, ё-моё. Мына жердің барлығын тексеріп тастау керек маған. Оны келесі бөлімге шейін істермін, өзім видео түсірмейін. Так, жеге, ендеше мен қазір әзірше мына жерге ат қорамды, мал қорамды кәдімгідей сала берейін. Так, қалай салсам болады оны? Так, осылайынан салсам әдемі сияқты ғой, ә? Хоп, и болды, осы жерден алып кетеміз. И давайте мынандай үшеу қоя салайық. Так, міне, мына жер осындай болды. Енді қазір тағы да жасап жіберу керек мынандай. Ой, так, палка и 45-ін жасап алдық сразу. Хоп. Так, жеге, бізде, походу, бітіп қалды. И так, давайте мына жерге мынандай есік жасаймыз аттарға. Хоп деп, аттарға біз осындай есік жасаймыз. Так, или давайте бүйтіп жасайықшы, осы зор сияқты ғой. Осы әдемі сияқты. Онда давайте былайына жасап қояйық. Так, осылайынан жасап қоямыз. И осының бүкілін осымен жасасам екен, бірақ та бұның бүкілін бұнымен жасасам, мә, болып деген жаман болып тұрған сияқты ше. Бір жағынан бір жаман, бір түрлі болып тұрған сияқты. Ат қораны қалай салу керектігін білмеймін әйтеуір. Так, давайте біз бүйтейік: полублоктар аламыз и мынаны былайына жабамыз. Тупой. Так, жиі, қараңдар, негізінде әдемі шықты мынау, иә. Мынау мал қора емес, кәдімгі бір әдемі бір зат, әдемі бір зат емес енді, мал қора ғой, бірақ та сонда да сәл әдемі бір нәрсеге ұқсап тұрғандай ма? Негізінде былай әдемі шыққан сияқты. Иә, әдемі шықты әйтеуір. И так, давайте мына екеуінің ортасына біз бөлейік. Хоп деп. Так. Енді давай. Мына жақтан біз қойларды кіргізетін боламыз. Так, мынаны алып алайық. Енді маған андай зат жасау керек қой, ә? О, міне. Осыны жасаймын. И мына жерге біреуін алып келемін. Так, енді, жеге. Бізге енді малдарды алып келу ғана қалды. Так, малдар, малдар, малдар. Малдарды алып келуге маған заттар бар. Я, оларды даже жинай салсам да болады. Қазір мен барып. Ой! Ё-моё, зомби, сен мен үйіме қалай кіріп жүрсің? Пошамайды. Етін сразу жеп тастайын, құрсын. Так, міне, қараңдар біздің огородымызды. Давайте енді барлығын жинап алайық. Емес. Так, давайте енді. Е, тоқтаңдар, мен алма керек қой негізінде маған, иә? Аттарды асырап алып келуге, иә? Походу, аттарды алып келуге маған алма керек болады. Или давайте. Үйде седло, медло дейтін бар ма өзі? Ай, ё-моё, седло жоқ екен ғой үйде. Оны крепостьтен тапсақ болады біз негізінде седлоны. Или даже ауылдан тауып алсақ болады, бірақ та бұл ауылда седло жоқ шығар, бәлкім. Так, жақсы, ал. Аттар, сендер немен алдынасыңдар, немен барасыңдар өз маған, а? Келші, алмамен жүресіңдер ма? Так, алмамен жүрмейтін сияқты ғой бұлар. Походу, алмамен жүрмейді. Не деген бәле бұлар? Бірақ та мен бұларға қазір не беру керектігін білемін. Так, так, так. Морковьті аламыз. Так, мына жақтан мынаны аламыз. Мә, менде аз ғой. Ё-моё, менде кәдімгідей аз екен, даже біреу ақ аз емес, вообще жоқ десем де болады ғой. Так, жақсы, ал ұйықтап тұрайық. И осы алма, осы затпен біз алып келе аламыз қазір. Мә, ана күнді қараңдаршы. Қалай түсіп тұрғанын, үйімнің артын қараңдар, қандай әдемі болып тұрғанын. Так, енді аттар, не істейсіңдер? Жүресіңдер ма? Или мынау ма? Мынау? Или мынау? Не керек сендерге өзі? Мынау керек па? Или кәдімгі сәбіз керек па? Так, сәбіз жемейді. Алма жейді. Ля, морковь жеп қойды ғой анау. Ёпашамайт екенсің ғой сен. Ё-моё. Мен аттарды қалай алып келемін мен енді? Жіппен алып келсем болады ма екен? Жіппен, жіппен. Жіп, жіп бар ма, жіп? Жіп. Ё-моё, жіп бар сияқты еді ғой. Ә, жіп те жоқ па сонда? Бейшара екенбіз ғой біз кәдімгі, ә? Жүрген бейшара екенбіз ғой кәдімгідей. Е, хотя бы, жеге, бүгін сәл тростникпен ба, бір затпен айналысып, сәл не істеп қояйық. Егіп па, бір нәрсе қылып ше. А то мынау болмады, ұят болды, ё-моё. Менде кәм мал асырайтын тас та жоқ екен ғой. Е, шошқа асырасам қалай? Ой, ой. Шошқа асырасам қалай негізі? Мә, мына жақта жылқылар жаман көп. Бұлар керек кезде табылмайтын бәлелер бірақ. Керек кезде кәм шықпай қоятын бәлелер ғой. Мә, мен сәл қатты аралап кеткен жоқпын ба? Иә, в общем, керек кезде шықпай қоятын бәлелер ғой бұлар. Сондай адамдар бұлар негізі. Так, енді, жиги, амал жоқ, енді шошқа асыраймыз енді. Бергендер бер. Шошқа асырасақ не болыпты енді, амал жоқ. Шошқа нет, харам ғой, бірақ та мен жей беремін. Мен Майнкрафттың ішіндемін ғой, Майнкрафтта мұсылман емеспін деп қуып кетсең, ә. Так, шошқа бергендер, шошқалар, өзіме ұқсағандар. Түрлерін қарашы, түріміз ұқсай ма қалай? Тігідік. Қарашы. Түріміз ұқсайды да. Мә, ананы келе жатсың, қара, үшеуін. Бір бірінің көтінен сүйіп келе жатыр ғой. Давай, кіріңдер. Ой, жоқ. Мына жақпен кіріңдер, қане, малдарым. Таласпаңдар, таласпаңдар, жеге жетеді. Таласпа. Кір. Ой, таласпашы. Ей, таласпа. Кірсей нормальный. Давай, кір. Бері кел. Бері кел. Тез бері кел. Ей, бері кел. Ей. Алло. Жүріңдер тез. Алло, ё-моё, бері кел деймін. Жүріңдер тез, ё. Кіріңдер. Не, жамырап шығып кетті ғой аналар. Е, болмаса кіріңдерші, кел. Неғып кеттіңдер? Хоп, ха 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 ха, енді сендер қамаудасыңдар. О, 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 о. Так, енді сендер өйстіп көбейесіңдер, жеге, түсіндер ма? Көбейіп білетін шығарсыңдар, мен үйретпесем де. Мен енді базар жоқ, сәбіз беріп тұрамын, бірақ та ары қарай өздерің не қыласыңдар ғой, бір нәрсе қылып. Так, тағы да үш шошқа апара салайық. Малымыз көп болса, жанымыз көп, әнес. Жүріңдер. Жүр. Ей, шошқа. Ей, шошқа. Сәбіз ұнай ма саған өзі? Жүрсей деймін. Жүріңдер. О, болды. Так, тағы да алып келе жатырмын. Хоп, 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 хоп. Жүріңдер, давай, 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 жүріңдер, жүр, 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 жүр. Барлығын жүріңдер. Ой, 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 қараңдар, мен мал қарамды. Не деген? Мә, қара, аналардың келе жатсын. Так, енді жеге таласпаймыз. Так, кіреміз, таласпаймыз, қатармен кіріңдер. Так, қатармен. Аха, қатармен. Так, енді, ой, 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 жеге, жеге. Алданбаңдар. Так, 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 так. Так, так, так. Ендеше бергендер. От душинан берісіп алыңдар. Болды ғой, а? Йо, жеге, қараңдар біздің мал қорамызды. Так, өкінішті, әрине, біз аттарды алып келе алмаймыз. Неге алып келе алмайтынымды білмеймін, бірақ аттарды мен алып келе алмай жатырмын. А, аттар, айтыңдаршы маған, неге сендер маған келмейсіңдер, а? Келмейсіңдер, а? Мен сендерді қазір мен байқамай өлтіріп қоюым мүмкін деген не ғой? Маған енді кожа керек. Кожа керек болса, мені өлтіріп тастауым мүмкін алдағы уақытта. Кожа керек болады ғой маған. Сендер неге өйтесіңдер, а? Ну неге сендер өйтесіңдер? А, ой, ой, ой. Осыдан андай седло тауып алайыншы. Бәрінде отырып шығамын ғой. Сиыр, сиыр, сиырды біз алып кетуіміз керек. Сиырды енді бір серияда біз бір шошқа асырап қойып ұтпаймыз ғой. Сиырлар, ой, ой, не деген көп сиыр мына жақта. Так, тростниктер алып кетейік. Так, сиыр, сиыр, пиыр, пиыр. Беремін. Ай, қандай еді? Сиырларым, сиырларым. Беремін мен сендер үшін шөптің бәрін. Хош. Оф, жетіп қалдық па үйге? Давай енді, давай, давай. Аз қалды. Аз ғана қадамдар қалды, жеге. Аз ғана қадам, аз ғана, аз ғана. Аз ғана, аз ғана, аз ғана. Аз ғана, кір. Аз ғана, аз ғана. Мә, енді періс. Оф, ёпаша мать, сендер бір бәле екенсіңдер. Е. Сендер болмайды екенсіңдер. Жеге, бір түсінгенім. Сен малдарды. Так, тоқта. Давайте тракторымызды қойып кете салайық. Хоп, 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 хоп. Так, ендеше үйге бара салайық, ұйықтай салайық. Бірақ та мынау скелет бізге ұйқы бермейді, өйткені бұл мал үйде жүр, қайдан жүргенін білмеймін. Так, жеге. Оф, ё-моё, мен уже Қаншама не істедім, ал бұлар болса, маған әрең көніп келіп отқан түрлері ғой енді. Жоқ, не деген адамсыңдар деймін да, е, сендер, е, а, айтыңдаршы маған соны, айтыңдаршы маған соны, а, айтыңдаршы маған соны. Мал қорамыз қандай керемет, иә, жеге? Мал қорамыз не деген әдемі. Хоп деп фотоға түсіп аламыз. И так, жеге, енді мен бүгінгі бөлімді осы жерден аяқтаймын. Так, мен қазір аяқтамас бұрын бір зат істеп кетейін. Хоп и хоп. Иә, жеге, енді мен бүгінгі бөлімде осылайынан заттар жасадым, огород, ой, мал фермасын жасадым. Енді келесі бөлімде не жасайтынын комментарийға жазып кетіңдер, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. В общем, дайындар.